Ассалаумағалейкум достар. Бүгін Photoshop программасы арқылы осындай жеп-жеңіл оп-оңай баннерді жасаймыз. Жарнамалық баннер. Осындай оңайынан бастайық. Не дейді? Аз-аздан үздіксіз дейді ғой. Аз-аздан үздіксіз жасай беретін болсақ, жақсы нәтижеге жетеміз бұйырса. Ал кеттік, жұмысымызды бастаймыз. Бисмилля. И осы наушнигімізді салып аламыз. Әдемі қылып қойып аламыз. Содан соң rectangle tool деп бояп жүреміз. Обводкасын өшіреміз, заливкасын мына жер пипеткамен ала саламыз. Окей дейміз. И наушникті жоғары көтереміз. Наушникке тең қосып жібереміз. Drop shadow деген таңдаймыз. Осы жерде дәл осылай настроить етіп аласыздар. Окей дейміз. Енді текст жазып жүреміз. Текст қанша? 24-ке қойық. Сәл үлкен болып кетті, мейлі. Bits. Bits деп өлтіріп жазып жүреміз. Болады осы. Сәл кішірейтейікші. Енді сәл байғар жүрдік. Аламыз да ақ түске бояп аламыз. Окей. Мына жағын қызыл түске бояймыз. Окей дейміз. Енді осы жерге өзіміздің сататын сөз, сататын оферіміз жасамыз. Офер деген білетін шығарсыздар. Өзіміздің клиенттің бас тарта алмайтындай ұсыныс. Сататын сөз. Наушникті бір шетке жұртып қойыңызшы. Move tool'ды аламыз. Alt кнопкасын алып, төменге тартсақ, копировать етеді. И осы жерге сататын оффер. Арасы ашып кеткен ғой, қарасаңыз. Енді осыны жақындатамыз. Не істеп жатырмын. Үстіндегісін жақындатамыз. Болды. Енді осын аламыз да осыны түсіреміз. Осыны аламыз да темный қараға бояп жүреміз. И сататын офер. И мына жерге call to action жасаймыз. Яғни клиент бас тарта алмайтындай ұсыныс. Сатып алыңыз, немесе купите, купить, звоните деген сияқты әрекетке шақырамыз ғой, тіркеліңіз деген сияқты. Біз купить деп жазып қоямыз. И төменге түсіреміз. И осыны аламыз да, и осылай әдемілеп қойып қоямыз. Шетін артып түсіреміз. Обводкасын өшіреміз. Заливка белый. И купить деген сөз жоғарғы қоямыз.
Болды. Міне біздің жарнамалық баннеріміз дайын болды. Осыны өзі үстіп жасап табыс табуға болады негізі. Жақсы, осымен біздің туториал сабағымыз бітті. Егер сізге пайдалы болып жатсам, лайк басып тіркелуді ұмытпаймыз. Төменде сілтемеде не қалдырып қоям, осы наушниктің қай жерден скачать ету керек екен, соны сілтемесін қойып қоям. И TikTok, Instagram парақшама тіркелуді ұмытпаймыз. Сосын үйренудің тиімді жолы осы тура менікіндей ашып аласыз Photoshop. И мен осы видеода қалай үйреттім, дәл солай жасап үйреніп алсаңыз болады. Бұл оңай түрі. Жарайды, жақсы, сау болыңыздар.